Ірі корпорация аясындағы жаңалық Windows 18-де бір туралы не білесіз? BlackBerry башысы бәсекелестерін сын тезіне алды. Неліктен Марк Цукерберг сұр жидесін үстінен тастамайды? Бәріңе сәлем! Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлемінде тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Хабарда Windows Phone-ға біраз өзгерістер енгізілді деген ақпардан бастаймыз. Техника өндіруші ірі кәсіпорындар қандайда бір функцияны барынша жарнамалап, кейін оны құрылғыға орналастыруды кейінге шегереді. Бұл әдетке айналған жағдай. Міне, Microsoft корпорациясы да жаңа мобильді операциялық жүйе локскринмен жабдықталады деп қолданушыларды күттіріп қойды. Мәселен, экранды бұғаттау қызметі құрастырушылар ұсынған тесттік өнімге орнатылмағаны белгілі болды. Ал желіде сол локскринмен жабдықталған Windows Phone 8-де бір туралы бейнеролик жарияланды. Дисплейді құлыптау қызметін өзгертуге болады. Мәселен, экран бұғатталған соң музыка альбомын шығарып, аудиоплеерді басқару қарастырылған. Белгілі болғаны, локскринді қалауыңыз бойынша өзгерте аласыз. Бұл құрастырушылар ұсынып отырған тың жоба. Өндірушілер осылайша девайс сатылымын ұлғайтуды көздейді. Одан басқа мобильді 8-де бір жүйесінде VoIP сервисін ерекше атап өтуге болады. Яғни телефон арқылы сөйлесу барысында Skype, Viber сияқты басқа да қосымшаларды іске қосу қызметі қарастырылған. Одан басқа Swipe пернетақта пайда болатыны белгілі болды. Бір сөзбен айтқанда, Microsoft жетілдірген операциялық жүйені Nokia 625 телефонына орнатқан. Алдымен бұл жаңашылдыққа Таиланд қолданушылары қол жеткізе алады. Кейін басқа елдердегі Windows смартфондар осылайша біраз өзгеріске ұшырайды. Қалай болғанда да ірі компаниялар арасындағы бәсекелестік басшыларға тікелей әсер етеді екен. Тіпті белгілі бір алпауыттың топ менеджері бәсекелес компания өнімінің осал тұстарын атап көрсетті деген ақпарды күнде кездестіре бермейсіз. Осындай бір оқиғаға BlackBerry басшысының қатысы бар. Канада компаниясының бас директоры Android операциялық жүйесі негізіндегі смартфондардың қауіпсіздік жүйесін сынға алды. Қалайда BlackBerry-ді дағдарыстан шығарып алуға сөз берген Джон Чен жасыл робот бейнеленген операциялық жүйенің намысына тиетін ақпар жариялады. Ол Samsung Knox қауіпсіздік жүйесінің кемшін тұстарын тізіп көрсеткен. Атап өту керек, Google компаниясы таратқан мәлімет бойынша жаңа бағдарламалық қамту келесі буындағы Android жүйесінде көрініс табады. Әрине, Google мен Samsung компанияларының еңбегіне оң баға берген Джон Чен Knox-тың кемшіліктерімен қатар BlackBerry-дің артықшылықтарын тізіп көрсеткен. Одан басқа канадалықтар сандық қауіпсіздік саласында 30 жылдан бері еңбек етіп келгені, тіпті компанияның осы бағыттағы жетістіктері туралы ақпар бар. Компания басшысының осындай іс-әрекетке барғаны сарапшылар тарапынан сынға ұшырады. Себебі ешқашан біреудің абыройына нұқсан келтіру арқылы өз беделіңді көтеруге болмайды деген қағида бар. Оның байлығы 30 миллиард долларға бағаланып отыр. Күнделікті табысы 6 миллион ақш доллары. Алайда бұл адам қашанда сұр, жеңсіз көйлек киіп жүреді. Бұл қалай? Қолданушыларды да осы сауал мазалайды. Себебі әлемдегі ең бай азаматтардың бірі болып табылатын, жарасымды киім кимейтін топ менеджерлердің әрекетін қалай түсінуге болады екен? Марк Цукерберг Facebook компаниясының басшысы. Егер оны кімде-кім сұр киімде көрмеген болса, ол ақ үй қызметкері болуы мүмкін. Себебі ақыш президентімен кездесуге барған сәтте ғана Марк ақ көйлек пен костюм киеді. Басқа уақытта бір киіммен жүре береді екен. Жас миллиардердің айтуынша ол қашанда жұмыспен алданып, күн сайын не кию қажеттігіне басын ауыртпайды. Тіпті уақытты тиімді жұмсайтын топ менеджер бұл істі ысырап деп біледі. Тілшілерге берген сұхбатында жоғарыдағы ойы туралы бірнеше мәрте айтты да. Себебі жұмыс барысында алаңдамау керек деп санайды. Өйткені шешім қабылдаған сайын адамның басы басқа ойлардан таза болу керек. Екіншіден Марк Цукерберг бүгінде брендке айналды. Сондықтан оның әрбір ісі, ол жасаған қимыл, тіпті кездесу, қандай да бір іс-шара барысында күнделікті жұмысқа барғанда бір киіммен жүрсе, ол сәнге айналуы мүмкін. Және біз оның құйтырғы әрекетін белгілі бір өндірушіні жарнамалау деп білеміз. Әзірге осы, сондай-ақ әрбір шығарылым 24kz сайтына орналастырылатынын естеріңізге саламыз. Пронет бағдарламасын әлеуметтік желіде бірге тамашалап, онлайнда әрқашан бір болайық.